Білесіздер, мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес аудан, қала және облыс әкімдері осындай халықпен кездесу жаңа форматта өткізіледі және де әрбір сұрақты осы сіздермен бірге осы жерде ақылдасып, қандай да бір проблема болса, сосын соның шешу жолдарын қарастырамыз. Енді білесіздер, бізде мынау негізгі аудан орталықтарында интернетпен дұрыс қамтылған мектептеріміз, бірақ шалғай орналасқан ауылдарда оларда, былайша айтқанда, қағаз жүзінде бар, нақты өздеріне барып тексерген кезде ол жерде бағана интернет желісі өте төмен болған. Норматив бойынша 20 мегабит секундіне болатын болса, оған да жетпейді. Сосын школға кіріп, ары қарай тараған кезде одан да төмен. Сол себептен Президентіміздің тапсырмасына сәйкес, мынау білесіздер, америкалық инженер Илон Маск деген Starlink деген антенналар бар. Сол Starlink антеннадан 330 мектепке біз қазір жергілікті бюджеттен арнайы қаржы бөліп, соны орнатып отырмыз. Келесі ауданда 29 мектепке толық іске қосылып отыр. Бұл жердегі мектептерде 200 мегабит, біз бағана 20 мегабит стандартқа сәйкес қамтамасыз етілу керек деп отырмыз әрбір мектеп.